Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына көне Тараз шаһары қызу дайындық үстінде. Құрылысы енді аяқталған, көздің жауын алатын архитектуралық ғимараттар ұлы дала елінің бай мәдениеті мен тамыры тереңде жатқан тарихынан сыр шертеді. Құнды шежіремізді бейнелейтін бұл ескерткіште Жәнібек пен Керей ханның тақта отырған сәті бейнеленген. Биіктігі 30 метрлік тас мүсін қаланың батыс бөлігінен орын тепкен. Ал тойға басты тарту болатын мына нысан көне Тараз тарихи мәдени орталығы. Алып кешеннің осында бой көтеруі тегін емес. Мұнда қараханиттер дәуіріне жататын ені 5 метрлік тастан салынған жолмен көне су құбыры табылған еді. Енді осы аймақ гүлдендіріліп көне Тараз ұлттық туристік брендіне айналмақ. Жалпы аумағы 9,14 гектарды алып жатқан кешенде Тараз мұражайы, достық үйі, мұңбұлақ саябағы орналасқан. Биіктігі 36 метр болатын шолу мұнарасы әлемді аралап жүрген саяхатшыларды да там сандырмай қоймайды. Сейчас мы находимся в городе Тараз. Мен қазақ жеріне екінші рет келіп отырмын. Ал Тараз қаласына алғаш келуім. Бұл қалада сөз жоқ көне ескерткіштер мен тарихи нысандар көп екен. Әр нысанның өзіндік ерекшелігі бар. Еріксіз қызықтырады. Халқыда қонақжай, жақында үлкен той болғалы жатыр екен. Қазақ хандығының 550 жылдығы құтты болсын. Біз көне Тараз шаһары секілді Қытайдың Сиян қаласынан келіп отырмыз. Бізді мұндағы археологиялық құнды жәдігерлерді қазу жұмыстары қызықтырады. Мені көне Тараз қаласы өте қатты қызықтырды. Әсіресе тамыры тереңде жатқан мәдениеттің сақталғанына таңғалдым. Мұнда келгеніме өте қуаныштымын. Шетелдіктерді тәнтететін Тараз маңында 3274 тарихи орындар мен құнды жәдігерлер бар. Соның бірі де бірегей болып саналатын Қарахан кесенесінің маңына жуырда саябақ салынып, тұңғыш президент саябағы да көркейтілді. Жыралыбы Жамбыл бабамыздың ескерткіші де жаңғыртылды. Жібек жолы деген үлкен сквер бар, сол бітіп жатыр. Ал енді ол алан тура Жамбыл атамыздың тұрған ескерткішін жанында болғаннан кейін ол жерге үлкен домбыра деген алан мынау солын бітіргенбіз. Сол бір көне Тараздың өзінде мыңға жуық адамға жаңа жұмыстар ашылмақ. Бұл деген не? Бұл дегеніміз экономикамызға үлкен үлес қосады деп отырмыз. Өйткені осы 2014 жылы Қазақстан бойынша осы ЮНЕСКО-ға 8 жоба енгізілсе, соның 5 жобасы Жамбыл облысына кірді. Бұл деген үлкен мақтаныш емес пе? Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өтуге еліміздің барлық өңірлері атсалысуда. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші. Әр аймақ тарихи өлкеге тарту жасады. Осылайша қазанның 8-9 күндері Қазақ хандығының 550 жылдығы барынша сән салтанатымен аталып өтіледі. Облыстардың атқарған жұмыстарын айтатын болсақ, мынау Шығыс Қазақстанның осы енді Абай атамыздың 170 жылдығына байланысты осы жерге үлкен ескерткіш қойып жатыр. Жалпы облыстардың бізге қазіргі көмегі, мынау мен айтайын деп отырғаным, елбасының дана саясатының арқасында елбасы айтқан, сендер бұл мерекені далада өткізбеңдер. Бұны өткізетін болсаңдар қалада өткізіңдер. Ел ертен осыны пайдаланатын болсын, ел қызығын көретін болсын, елге бұл үлес болсын, экономикамыз көтерілсін, осымен қалаларыңыз бір көтеріліп, бір марғайып болады деген. Сол рас болды. Сондай ақ еліміздің түкпір-түкпіріндегі өнер ұжымдары да тарихи мерекенің өтуіне атсалысады. 8 қазан күні Қазақ хандығы монументі ресми түрде ашылып, мерейтой басталады. Мәңгілік ел жалпыұлттық идеясын насихаттайтын ақындар айтысы өтеді. Халықаралық жыр додасына Қытай, Моңғолия, Өзбекстанның да арқалы ақындары қатысады. Бір ғана көне Тараз тарихи мәдени орталығында ондаған шара ұйымдастырылады. Тұңғыш президент саябағында көшпенділер мәдениетінен сыр шертетін көрме Жамбыл облыстық драма театрында «Қазақтар» атты тарихи қойылым сахналанады. Ал хандықтың 550 жылдығына арналған «Қилы жол» тарихи қойылымына 500 актер қатысады. Бір сағатқа жоспарланған спектакльде Жәнібек пен Керейдің Әбілхайыр ханнан бөлініп, бостандықты аңсаған қалың қазақты бір ту астына жинаған кезеңі бейнеленеді. Бізде мына көрші облыстарда үлкен көмегін көрсетіп отыр. Алматы қаласы бізге концерттік бағдарламасымен құру тағы да сахнасын орнатып беретін болды. Жалпы Қызылорда, Алматы қаласы, Қызылорда облысы, Алматы облысы, оңтүстік Қазақстан облыстар концерттік бағдарламаларын сыйға тартайын деп отыр. Қарағанды облысы өзінің қойылымын қояды.
одан басқа оңтүстік Қазақстан облысы мен Алматы облысы өздерін қазақ үйлерін тігейін деп атыр. Бұдан бөле халық назарына цирк қойылымы да ұсынылады. Ұлттық ойындар ұйымдастырылып, 150-ден астам сәйгүлік қатысатын аламан бәйге өтеді. Елдіктің тойына орай балуандар да күш сынасады. Қазір 3-ші халықаралық Еуразия барысы турниріне қызу дайындық жүріп жатыр. Еуразия барысы бізде биыл жылы 3-ші рет Тараз қаласында өтейін деп отыр. Бұған 8 мемлекеттен балуандар келейін деп отыр. Біздің жерлесіміз жақсы көретін өсін. Кішіде үлкеніміз жақсы көретін балуанымыз бар. Бейбіт Ыстыбаев екі рет Қазақстан барысын жеңіп алған. Осылды көрсеттеп болжамдап отырмыз. Қазақ хандығының 550 жылдық тойын тамашалау үшін Таразға 5000-нан астам қонақ келеді деп күтілуде. Ал оларды қарсы алу үшін жуырда сағатына 200 жолаушыға қызмет көрсететін Әулиеата әуежайындағы құрылыс жұмыстары аяқталды. Енді Қытай Еуропа бағытында және Мәскеу мен Ыстанбұлға қатынайтын рейстер ашу көзделіп отыр. Сондай ішкі рейстерді де көбейту жоспарда бар. Біз екі авиакомпаниямен келісімге келдік. Бұл Скат авиакомпания мен Эйр Астана авиакомпания. Солар қосымша сол күндері Алматы мен Астана қаласының қосымша борттар береді. Енді тағы да жетіспей жатса, тағы да қосамыз. Сол күні ертеңгісін келіп, түнде болса да ұшып кетуге мүмкіншілік бар. Мерейлі мерекеге Батыс Қытай, Батыс Еуропа дәлізі арқылы автокөлікпен де жетуге болады. 9 жолдың торабы саналатын, Ұлы Жібек жолының тармағында орналасқан Жамбыл облысы арқылы 33 теміржол торабы өтеді. Яғни пойызбен қатынауға еш кедергі жоқ. Ал келетін қонақтарға ыңғайлы болу үшін 22 түрлі туристік бағыт әзірленген. Қазақ диаспорасының өкілдері келейін деп отыр. Олар Ұлыбритания, Франция, Германия, Бельгия, Финляндия, Ресей, Сауд Аравия, Иран, Түркия, көршілес Өзбекистан, Қырғызстан, Түркменияден келеді деп тосып отырмыз. Одан басқа мына көршілес Қырғызстаннан, Ресейден делегациялар келеді деп күтіп отырмыз. Бүгінгі күні біз бүткіл жататын орындарды тізімін алдық. Бізде 27 гостиница бар, бір сауықтыру орталығы бар, екі санаториямыз бар. Солармен бәрімен келісіп, біз орындарын белгілеп қойдық. Ал меймандарды құшақ жая қарсы алып, өлкедегі құнды тарихи жәдігерлермен таныстыру үшін үш тілді меңгерген 200-ден астам еріктілер тобы да жасақталды. Сонымен қатар той күні мәдени шаралар өтетін бағыттар бойынша арнайы қоғамдық көліктер ұйымдастырылады. Облысымыздан санамағанда шетелдерден 1000-ға жуық туристер келу деп болжануда. Қазіргі уақытта өте қарқынды жүріп жатыр. Облысымызда жаңағы елбасымыздың 550 жылдық Қазақ хандығына өте көңіл бөлгені бізге жақсы, облысымызға оң әсер етеді. Осы туристерді тартуды ары қарай бастаймыз. Біз ерікті жастар осы іс-шараға өз қалауымызбен атсалысып, республикамыздың түкпір-түкпірінен келетін қонақтарға жоғары дәрежеде күтіп алуымызға дайынбыз. Ал Қытайдың Сиян қаласынан шыққан көне Жібек жолының ізімен жүріп келе жатқан достық керуені 8-ші қазан күні Жамбыл жеріне келіп жетеді. Мерейтойдың көркін қыздыра түсетін бұл сәтті көпшілік асыға күтіп отыр. Көш керуенге емдік шай артылған. Шараның басты мақсаты кезінде талай мемлекеттің саудасын сапырған, ырысын шақырған жаңа Жібек жолы жобасын ары қарай дамыту. Осылайша Астанадан бастау алған Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы Тараз жерінде ұлан асыр тойға жалғасып, концерттік бағдарламамен аяқталады. Біз бүгін тойға 100% дайынбыз. Келетін қонақтарымызды қарсы алуға, өткізетін осы жердегі 7-8-9-10 күн өтетін мерекелерге біз толығымен дайынбыз. Бүгінде көне Тараздың сәулеті бұрынғысынан да арта түскен. Қойнауы тарихқа толы жерде ерекше архитектуралық ғимараттар салынды.
бұл ішкі және сыртқы туризмнің дамуына септігін тигізет. Екі жылдан кейін Елордада өтетін Астана Экспо 2017 көрмесіне келетін қонақтарды да тарихи өлкеге тартуға жол ашылып отыр. Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы барша өңірлердің ұйысқан ынтымағы мен бірлігінің арқасында ұлан асыр тойға айналып отыр.